Ұлт жоспарына айналған 5 институционалды реформаны жүзеге асыру еліміздің қарыштап дамуы мен зор табысқа жетуінің төте жолы. Қазақстанның алдында дамыған 30 елдің қатарына кіру міндеті тұр. Біз оған білімді жаңа технологиялар мен үш тілді еркін меңгерген жастарды тәрбиелеу арқылы оңай жетеміз, дейді ақтөбелік ұстаздар. Елбасымыздың 5 реформасы, соның ішінде 100 қадам біздің де көңілімізден шықты. Медициналық колледжде сабақ бергендіктен соның ішінде 80-ші қадамы. Бұнда медициналық сақтандыруға аса көңіл мән берген. Сол себепті де біз мына ұрпақ, мына студент жастарды барлығын өзінің денсаулығына аса мән беруге тәрбиелеуіміз керек деп ойлаймын. Осы салада біздерде мына бәсекеге қабілетті, сұранысқа ие, сол медицина саласында қызмет ететін жас ұрпақты тәрбиелеп жатырмыз.